бәріңе сәлем. Минскіде өтетін балалар Евровидение сән байқауына Қазақстанның атынан Данэлия Төлешева қатысатын болды. Желде Болатбек Мұхтаров сияқты Данэлия қатысып жатса, демек басқаларға шанс жоқ қой деп қолдау білдіріп отырғандар көп. Бірақ Өркен Кенжебекке ұқсап, Данэлиядан да лайықты әншілер бар еді ғой деп көңілдері толмағандар да бар болып шықты. Ал Ли Бауыржанға Данэлияның орындаған әні де, әннің сөздері де ұнамаған екен. Ай, айтпақшы, сол әннен үзінді тыңдап алсақ. Айдос Сырымқұл бұдан басқа жақсырақ ән таңдауы керек еді. Мынаған ұқсаған әнмен жеңуі екі талай деп күдіктеніп жазып қойды. Бейбіт Қошқалиев те Евровидение сияқты байқауда екінің бірі айта бермейтін, әншінің техникасын көрсететін ән болуы керек деген ойын айтыпты. Енді басқа тақырыпқа қарай көшсек, Алматы қылмыс деңгейі ең жоғары қалалардың рейтингінде 22-ші орынды алыпты. Желіде енді Әлнұр Ілияшев сияқты Алматы үздік 30-дыққа кірді деп әзілдеп жазғандар көбейіп кетті. Арнұр Бөкей болса, ішкі істер органдары қылмыс саны жыл сайын азайып барады деп есеп беріп жүргеніне қарамастан, Алматы қауіпті қалаға айналды деп жазып жатыр. Сонымен бүгінге осы. Азаттықтың желдегі парақшаларына лайк басып, пікір жазып тұруды ұмытып кетпеңіздер. Келесі кездескенше.